Осыдан 20 жыл бұрын, 2000-ші жылдардың басында Елорда жазық дала еді. Сол кезде қалаға келгендер Астананың көрінісін қазіргі жағдаймен салыстырғанда қандай айырмашылық бар екенін жақсы біледі. Ал қазір шаһарда жасыл желекке бөленген қала деп айтуға толық негіз бар. Оның үстінде Астананы қалың орман қоршап жатыр. Оны елбасының өзі қадағалап отырады. Саябақтар мен скверлердің де саны артып келеді. Мы когда начинаем строить парки, скверы. Біз саябақтарда салып бітпей жатып, олардың іші адамға толып кетті. Бұл бізді қуантады. Қала сәулетшілерінің жоспарлары ауқымды. Олар Астананың аумағын 40%-ке көгалдандырмақ. Қазір Елордада 8 саябақ, 81 сквер және бір ботаникалық бақ бар. Саябақтарды салған кезде халық саны ескеріледі. Оның үстіне елімізге, оның ішінде Елордаға туристер мен әртүрлі делегациялар көп келеді. Тал отырғызып, саябақтар мен скверлерді көбейту бірнеше проблеманы шешеді. Біріншіден, бұл қала экологиясына оң әсерін тигізеді. Оның үстіне жылдам дамып келе жатқан Астана үшін демалыс орындары қажет екені белгілі. Бала туу көрсеткіштері ұлғайып келе жатқан аудандарға бүлдіршіндермен қыдыратын алаңдар керек. Жалпы жасыл қала туристерді тартуға септігін тигізуі тиіс. Мы понимаем, что в Астане Астанада 4 ай ғана жылы болатынын түсінеміз. Қалған уақытта суық. Бізде ірі су қоймалары жоқ, алайда әмбебап инфрақұрылым бар. Соны көрсетіп келген адамдарды таңғалдыра аламыз. Елордада қала халқы мен туристерге ыңғайлы жағдай жасау үшін не істелмек? Шаһар тұрғындарын қуанту мақсатында сәулетшілер қандай шешімдер қабылдап жатыр? Осы және өзге де мәселелер туралы құрылыс нарығы бағдарламасында. Бүгінгі таңда Астанада қыдырып жүріп, осыдан 10 жыл бұрын қаланың басым бөлігі құр дала болғанын елестету қиын. Сол кезде әсіресе оң жағалау көгалдандырылған еді. Алайда алға нақты мақсаттар қойылды және ол орындалды. Елорда 129 секторға бөлінді. Оның әр қайсысына әлеуметтік стандарттар бекітілді. Оған мектеп пен емхана, полиция бөлімшелерінен басқа саябақ пен скверлер де енді. В прошлом году в бюджете города Астаны Өткен жылы Астана қаласының бюджетінде шаһарды көгалдандыруға 960 миллион қарастырылып, мәслихат сессиясында бекітілді. Осы қаржының барлығы саябақтардың құрылысына бағытталды. Қазір ауданда ауқымды жұмыс жүргізіліп жатыр. Тағы бір сандарды мысалға келтірейін. Бір жыл бұрын қаланы көгалдандыру ауданы 1072 гектар жерді алды. Алдымызға қойып отырған мақсатқа сай 2020 жылға қарай көгалдандырылған жер көлемі 1,5 мың гектарды құрауы тиіс. Бұл ауқымды жұмыс. 3 жылдың ішінде қаланы көгалдандыруда 1,5 есеге ұлғайтуымыз керек. Бүгінгі таңда Астана тұрғындары 8 саябақта серуендей алады, ал скверлердің саны 81. Тиісті жерлерді көгалдандыруды бірнеше көрсеткішке сүйене отырып бастау керек дейді мамандар. Яғни қалада қанша адам бар, туристер қаншалықты жиі келеді, осы жағдайларды ескеру керек екен. Астана миллион тұрғыны бар қала болғандықтан демографиялық көрсеткіштердің ұлғаюына байланысты Елордада ботаникалық бақ құру туралы шешім қабылданды. Бұл мемлекет басшысының тапсырмасына сай іске асырылған ірі жоба. Оның аумағы шамамен 90 гектар. Жартысын ботаникалық бақ, ал қалған жерін саябақ алып жатыр. Оған Шығыс Қазақстан облысы Елорданың 20 жылдығына орай сыйға тартқан субұрқақ әдемі көрініс беріп тұр. Алматы облысы Астанаға тағы бір саябақты сыйға тартуды жөн санаған. Сырттай қарағанда ол Алматыда салынған жаңа Арбатқа ұқсайды. Орындықтары да ерекше. Чиновники, которые больше чаще всего представляют заказчиков. Тапсырыс берушілер, яғни мемлекеттік қызметкерлер ескі тәжірибеге, мұнаралар мен күмбездерге үйреніп алған. Ал қазіргі заманға лайықты дизайндар түсініксіз болуы мүмкін. Стиль регламенттелмейді. Барлығы тапсырыс берушінің ауызша айтқан ниетіне байланысты. Сәулетші үшін талантты тапсырыс беруші мен оның идеясын іске асыратын талантты құрылысшыны кездестіру үлкен бақыт. Жаңа саябақ немесе сквер салмас бұрын мамандар оның орнын мұқият таңдайды. Әдетте көгалдандырылған алаңдарды мектеп пен балабақша маңынан салады. Көгалдандырудың үш түрі бар. Жалпы, шектелген және арнайы пайдаланылатын. Алғашқы топқа барлық саябақтар мен скверлер кіреді. Екіншісіне үйлердің маңында орналасқандары. Астаналықтар ол жерлерде балалармен бірге барып, бос уақыттарын өткізе алады. Бүлдіршіндерге ондай жерлерде жағдай жасалған. Үшіншісіне өндірістік учаскелер жатады, яғни тал отырғызылған. Оң жағалаудың тұрғындарына көгалдандыру маңызды. Халықтың өтінішін орындау үшін жергілікті билік ескі үйлердің орнына спорт және балалардың ойын алаңдарын орналастырып, скверлер мен бульварлар салып жатыр. Это решение нашего руководителя городского. Бұл қала әкімінің шешімі. Соңғы 2 жылда біз қалада жұмыс істеп жатырмыз.
Бұзылған үйлердің орнына саябақтар салынып жатыр. Бұл бастаманы дұрыс деп санаймыз. Егер ол жерлерде үйлер салынса ыңғайсыз. Себебі қоршаулар тұрады. Ал ондай орындарда балалар ойнап жүреді. Соңғы кездері сол және оң жағалауда салынып жатқан саябақтарда айырмашылық жоқ. Олар қазіргі заманға сай салынып жатыр. Велосипед тебушілер мен жаяу жүргіншілерге арналған жолдар, спорт және балалар алаңдары бар. Олар бір-бірлеріне ұқсамайды. Сол және оң жағалау деп бөле алмаймыз. Барлығы қызықты етіп, заманауи үлгіде салынып жатыр. Жайғана саябақ пен сквер салу жеткіліксіз. Оны халыққа қажетті құралдармен жабдықтау қажет. Велосипед тебуге арналған жолдары бар демалыс орындарын жиі кездестіруге болады. Тал отырғызудан басқа гүлдерге де ерекше көңіл бөлінеді. Мамандардың мәліметтеріне сүйенсек, олардың алдында бір және көп жылдық көшеттер отырғызу мақсаты тұр. Әсіресе көп жылдық көшеттер отырғызылатын көрінеді. Себебі олардың арқасында бюджет қаржысын үнемдеуге болады. Парк должен быть. Жыл соңына дейін біздің компания шамамен 100 саябаққа қызмет көрсетеді. Саябақ кем дегенде 50%-ке көгалдандырылуы тиіс. Сквер 2 гектарға дейін. Егер 2 гектардан асып кетсе, ол саябақ деп есептеледі. Біз барлық нормативтерді сақтауға тырысамыз. Саябақтарда көгалдандыру жұмыстары тиісті деңгейде жүргізіліп жатыр. Қазір шамамен 60% көгалдандырылды. Қала тұрғындары мен қонақтарын гүлден жасалған конструкцияларда тамсандырады. Мұндай әрбір мүсінді өнер туындысы деп қабылдауға болады. Көшелерде велосипедшілерді, тіпті футбол добын кездестіре аласыз. Мұндай әр жоба тыңғылықты еңбекті қажет ететіні сөзсіз. Оларды жасау үшін кейде жарты жыл уақыт кетеді екен. Осы алты айдың ішінде бейнені жасап, мүсіннің қаңқасын құрастыруға үлгеруге болады. Сонымен қатар клумба қандай гүлден жасалатынын шешіп алған жөн. Материал ретінде әдемі петуния өсімдіктері қолданылады. По программе текущее содержание зеленых. Көгалдандыру мен суару, шөптерді жұлуға жалпы алғанда 491 миллион теңге бөлінді. Ағымдағы жылы 21 мың метрден астам гүл отырғызылды. Оның ішінде 900 мың әртүрлі гүл бар. 7,5 мың шаршы метрі скверлерде орналасқан. Біздің аудан жаңарып келеді. Қоғамдық орындар мен жаяу жүргіншілерге арналған жолдар пайда болып жатыр. Ағымдағы жылы Астананың 20 жылдығына орай 3 сквер ашу жоспарланып отыр. Оның бірі темір жол вокзалы жақта чемодандар сквері деп аталады. Иллюзиялар сквері Республика мен Ықылас дүкенұлы көшелерінің қиылысында. Сонымен қатар Батыс Қазақстан облысының Елорданың 20 жылдығына орай сыйлық ретінде ұсынған шағын бақ бар. Скверлер қала тұрғындары мен қонақтарын өздеріне тартуы тиіс. Мамандардың айтуынша, саябақ пен скверлердің 90% Ақмола, Астана болғаннан кейін салынды. Мұнда демалыс орындарына келетіндер әсіресе балаларымен серуенге шығатын жас аналар мен зейнеткерлер. Алайда соңғы уақытта жастарды да жиі кездестіруге болады. Жергілікті әкімдік саябақтарға Wi-Fi мен күн сәулесінен қуат алатын орындықтар орнатқаннан кейін жастар саны да артты. Сейчас туристы более. Туристердің 60% қазір сапарларын өз беттерімен жоспарлағылары келеді. Олар баратын жерді интернет пен әлеуметтік желілер арқылы таңдайды. Бұл туризм жүйесінің құрылымын өзгертеді. Астана қазір осы санаттағы туристердің талаптарына толық сәйкес келеді. Біз әрқашанда сауалнама жүргізіп, пікірлерді жинақтаймыз. Егер Елорданың 20 жылдығы туралы айтатын болсақ, туристер мен мақсатты аудиторияның талаптарына сай іс-шаралардың үлкен картасы дайындалды. Оның ішінде 620 шара енгізілген. Олар бір жылдың аясында өткізіледі. Скверлерді салудың нақты ортақ тұжырымдамасы жоқ. Қандай үлгіде салам десең, өз еркің. Сондықтан әлемде белгілі бір тақырыпқа арналған саябақтар саны артып келеді. Очень хорошо, когда саябақтың белгілі бір мағынасы болғаны жақсы. Сонда оның авторларына жобаны бастау оңай. Ал алдында тап-таза ақ қағаз жатса, стандартты саябақ елестейді. Яғни талдар мен орындықтар, жарық шамдар. Мәселе олардың орналасуында. Оларды геометриялық немесе көркем стилде қоюға жетпе деген ой туады. Ал саябақтың тақырыбы болса, ол стилге әсер етіп, қандай да бір мағына береді. Астанада көгалдандырылған аудандардың көлемі арта бермек. Қалай болғанда да олардың саны азайып қалмайды дейді мамандар. Оған өсіп келе жатқан халық саны әсер етуі тиіс. Оның үстіне Астана халықаралық стандарттарға сай болуға тырысады. Оның бірі көгалдандыру деңгейінің жоғары дәрежеде болуы.